Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге ешқандай аштықты қажет етпейтін қонақ келе қалғанда 10 минутта дайын болатын бауырсақтардың рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркеліп, қоңырау шалып басып қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен бізге қажетті кез келген айранның үстінен бір шай қасық тұзымызды, бір ас қасық қантымызды және де екі ас қасық майымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Оның үстінен бір жұмыртқамызды салып, тағы да венчиктің немесе вилканың көмегімен жақсылап араластырамыз. Үстінен міндетті түрде онымызды електен өткізіп, кішкене бөлігін салып, жақсылап араластырып, үстінен бір шай қасық ас содасын қосып, араластырып жіберіп, және де қалған ұнды қосып, жұмсақ қамыр етіп, илеп аламыз. Дайын қамырдың бетін жауып, 10 минутқа қалдырып қоямыз. 10 минут тұрған қамырымызды алып, оқтаудың көмегімен жұқалау етіп жайып шығамыз. Міне, видеода көріп тұрғандарыңыздай 1-2 мм-де болу керек. Және де өздеріңізге ұнаған формада дөңгелек немесе тік төртбұрыш формасында кесіп алып, табамыздағы майымызды қыздырып, екі жағынан қызарғанша әдемілеп пісіріп аламыз. Міне, біздің көздің жауыналар өте әдемі, әрі өте дәмді бауырсақтарымыз дайын болды. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіздер, отбасыларыңызға ұнайды деген ойдамын. Сіздермен болған арайлым.